Жіберген сайын сіздердің Америкаға бару мүмкіндіктеріңіз артады. Осы жарысты ұйымдастырушы Дархан бауырымыздан жеткен хабарлама: ең белсенді көрерменге Америкаға Қанат Исламның жаттығу лагерімен кездесуіне жолдама беріледі. Екінші жүлде ол сыйақы қаржылай және оны Қанат Исламның өзі табыстырады. Міне, сонымен жетінші раунд қазір. Дұрыс, Қанат бауырды да ұмытпа, бауыры әлсіз жігіт көрінген. Керек емес андай ара қашықтықты сақтау керек, Қанат. He's definitely showing experience being able to keep this thing going. Міне, осы бір тұстағы құлшыныс та бізге ұнап отыр. Шын айту керек. UTV арқылы біз тікелей эфирдеміз. Флорида штаты, Майами қаласы, бокс кеші. Қазақ батыры, қазақ Қанат Ислам Джейсон Миндаға қарсы өнер көрсетуде. Міне, қазір Қанат сол қолды да, шіркін ай, еркіне жіберіп бір сілтеген кезде қалай болар еді? Бірақ көріп отырсыздар өздеріңіз де, қос боксшы да шаршады. Шынын айтайын, Джейсонның шаршағаны бізге дұрыс. Екеуі шаршаса, өйткені алғашқы бес раундта ұпайды қырып алғанбыз. Бірақ бір ескертуіміз бар, оны да қаперде ұстауымыз керек. Ләж болса, әрине, жекпе жек ерте аяқтағанға не жетсін. Бірақ ай, әдемі, не шекеден тиген соққында көрдіңіздер. Олай болса, Қанат, мүмкіндік бар ғой. Міне, қазір тағы енді көрсек, Қанат, Қанат, Қанат Ислам, Қанат Ислам, жарайсың, айналайын Қанатжан, жарайсың. Plenty of time to work here. Kanat Islam's going to want to press the action here. 45 seconds left. Seventh Міне, round. сонымен екінші нокдаун бұл. Бұған дейін де нокдаунды Knows he's in trouble. көрген Oh, that one көрермендер. rocked him. Енді қазір, міне, енді салқынқандылық танытқанға да артық болмайтын еді. Қазір Қанат ат ойнап жүріп ұтамын дей ма? Дұрыс, бірақ негізі қазір, ей, бәрекелді, ей, бәрекелді, болды ау! Қанат Ислам! Not gonna let it go. Қанат Ислам, айналайын Қанатжан, міне, нокаут, нокаут, нокаут! Ой, жарайсың, жігітім, жігітім, қара төрімде өшмеді біздің қазақ. Міне, Қанат, айналайын, нокаутпен жеңіске жетті Джейсон Минданы. Бәрекелді, Қанат нокаутпен жеңіске жеткен. Міне, бауырлардың құшақтасқан сәтінде көріп отырсыздар. Жарайсыңдар. Міне, Трон Промоушн өкілі қазақ Қанат Ислам Флорида штатындағы Майамиде өткен жекпе жекте Джейсон Минданы тізеге отырғызып, нокаутқа түсіріп, жеңіске жетті. Міне, Қанат Исламның жеңіске жеткен сәті. Бәрекелді, Қанат! Қанат Ислам осылайша жеңіске жетті. QTV арнасының көрермендері, міне, осы жерде бәрі жүр. Дархан бауырымыз да, басқасы да, біршама қазақ бар екен Америкада. Бәрекелді! Көк тудың, міне, тағы да желбіреген сәтін көріп отырсыздар. Әрине, біз де қуаныштымыз, Қанат та қуанышты. Кіммен амандасып жүр Қанат? Ей, қазақтың балалары екен ғой. Дұрыс, айналайын, бір біріңді іздегендерің жақсы ғой, бір біріңді бауыр санағандарың қандай ғажап. Рингтен жымиып барып, қарындасының құттықтауын қабыл алған. Айтып жатыр, аға деп қояды, аға деген сөзбен Ladies әңгіме. and gentlemen, official time. Тыңдайық. 2 minutes, 43 seconds of round number 7. Referee Alan Abels calls a halt to the fight. Your winner by way of TKO and still undefeated. Қанат Ислам! Бәрекелді! Міне, бір жылдан аса уақыт рингке шыққан жоқ, қолын емдетті. Енді ары қарай жеңіл болады, Қанатжан. Міне, бүгін кішкене тынысың ашылды, иә. Рахметімді айтып жатыр Джейсон Миндаға. Иә, қазақтың қыздар, жігіттері Флоридада көп екенбіз ғой. Міне, белдігін сақтап қалды IBU Intercontinental. Ол да болса жетістік. Осылайша Қанат Исламның кезекті жеңісіне куә болдыңыздар. Ал Ку ТВ арнасының көрермендеріне айтатынымыз: қызыл жәшікті әлі де баса беріңіздер, сыйлық жіберіп деген сияқты. Ал енді ерекше шыққан екеуіне қомақты жүлде: біреуі Қанат Исламның өз атынан ақшалай сыйлық, екіншісі Тұран Промоушнның атынан Америкаға жолдама. Исламның сөзін естиік. Kanat Islam still undefeated, 28-0, 22 finishes. What can we expect next, and who do you want next? Thank you. Alhamdulillah, this fight is a long time training. Come back to my family, come back to my team. This is great fight. Біздің отбасы, спортшы, біздің команда деп жатыр енді, солардың еңбегі. Strong man. I respect this guy. I'm Әрі, sorry at this respect point. This is бәріне. for fight. No street fight. Әркімге де алғысын айтып отыр ғой енді. When Ағына you, жарым. when you got the 2 points taken away from you, were you a bit worried about the scorecard? А, екі ұпайды алып қойды дейді. Енді кішкене ойланбай қалдым деп отыр. Ойланған жоқсың, сен ойландың керісінше, Қанат. Бірақ- Same thing in life. Have to worry. I tell yesterday, I am born in China. I live in Kazakhstan. I am Turkish. Әне, I am Қытайда тудым, Қазақстанда өстім дейді, бірақ мен түрік әлемінің өкілімін ғой дейді. People is me my behind. Әне. Canelo have to fight me. Әй, Канело, қайдасың дейді. Now is Ramazan is coming. After I some take this Ramazan, I come back again. Who do you want to fight next? You have this belt, but I know you want more belts. Who do you want? No is anybody. I am a prize fighter. Eh. I want you Canelo. That's it. Did Әне. you just say Canelo? Canelo, vamos. You see me, you happy, you love me. Let's go. Hey, you heard it from Ей, Канело, қайдасың дейді, келсейші дейді, төбелесейік дейді. Yeah, I say my country, say something, my language, because Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Алейкум ассалам. Кеше ғана өте үлкен қайғылы жағдай болды елімізде. Айналайын. Қаншалаған сәбиімізден айырылып қалдық. Аллах Тағала олардың жан жәннат қылсын. Мен осы жеңісімді сол сәбилердің Ойбай. рухына арнағым келеді. Өте өкінішті. Біздің елім, елім, жерім дейтін елді басқарып отырған ел ағаларымыздың құлағын алтын сырға, қарапайым халықпен бірге болыңыздар. Аспанға шығып кетпеңдер. Аспаннан аяқтарың аспаннан салбырап түскен жоқсыңдар. Бәрің де біз секілді екі уақыт тамақ жеп, екі уақыт туалетке баратын адамсыңдар. Сол үшін әрқашанда халықтың қамын жеңдер. Кім болсаң да. Қарапайым халқым, әрқашанда мен сіздермен біргемін. Жеңісім әрқашанда сіздер үшін. Аман болыңыздар. Осы дерттен бәріміз аман есен өтейік. Thank you. Thank you. He's undefeated, and you heard the call out. Kanat Islam.